14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Мән мағыналы есімдер. Тігіннен мүлде бейхабар болған қыз-келіншектердің назарына оңай жолмен көйлек тігуді көрсетеміз. Лимонның денсаулыққа пайдасы. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Бала адамның бауыр еті. Кез келген ата-ана өз шаңырағында шыр етіп дүниеге келген сәбиге ең жақсы есімді қоюға тырысады. Негізінен, жаңа туған сәбиге есім таңдауда қазақтан дана, қазақтан шебер халық жоқ. Алайда, әрбір ата-ана баласына ат қоярда өзіне жүктелер жауапкершілікті жете сезініп, оған сақтықпен қарағаны, он ойланып, он толғанып барып қана жүрегі қалаған есімді сәбиіне қойғаны абзал. Өйткені, есімнің адам өміріне ықпалы айрықша. Ер сайын. Қазақтың ер, яғни жау жүрек, және сайын, жазық, ен дала сөздерінің бірігуінен құралған есім. Жарық дүние есігін ашқан сәбиге, қолы ашық, көңілі кең азамат, даланың жау жүрек ұланы болсын деген ізгі ниетпен қойылады. Бұл есім ел ішінде сирек кездеседі. Әдина, иран тілінен шыққан. Түпкі нұсқасы «Одина» әдемленген, безенген деген мағынаны білдіреді. Сонымен қатар, жұма күні, яғни аптаның 5-ші күні туған балаларға қойылатын есім, синонимі «Атина». Жомарт парсы тілінде «Жаванмарт» дегенді білдіреді. Тура мағынасында «жас жігіт», ауыспалы мағынасында «азамат» деген сөзінен шыққан. Айналасындағы жандарға шапағаты тиген жомарт жігіт атансын, көңілі кең азамат болсын деген ниетпен қойылатын есім. Ел ішінде жиі кездесетін есімдердің бірі. Қыз еркем, ісімен көркем. Қыз келіншектердің бойындағы жылдамдық пен ептілікті қажет етіп, қыз баласының көркін аша түсетін өнер – тігін өнері. Ал қысылтаяң уақытта қызыңызға немесе сіңліңізге мерекелік күндерде киетін көйлек тігіп бере алсаңыз, нұр үстіне нұр. Біз бүгінгі бағдарламамызда бүлдіршіндерге арнап мерекелік көйлек тігеміз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, сіздермен бүгін қыз балаларға арналған мереке күндерінде киетін көйлектер тігетін боламыз. Ол үшін бізге сетка, фатин атауы керек, содан кейін атлас. Атластың орнына жай жылтыр емес маталарды қолданса болады. Бұл бізде екі бөлшектен тұрады. Көйлегіміз 4-5 жастағы қыздарға арналғандықтан кеуде ені бізде 64 сантиметр. Оны 4-ке бөлемізді белгілеп аламыз. 15,5. Тігіс қосымшасымен қосқанда 16,5 болады бізде. Қолтық биіктігі 13-12,5 сантиметр жеткілікті. Кеуде ені 9,5 көлемде белгілеуге болады. Мойын өнісі 6. Мойын өнісінің тереңдігі 7. 6-ға 1 сантиметр қосып 7-ді белгілеп аламыз. Кеуде иығы бұл жерде 6 сантиметр. Иықтың белге дейінгі ұзындығы 25 сантиметр белгілеп аламыз. Бел жағы кеудесі бізде 16,5, бел жағы одан 2 сантиметрге қысқа болады. Яғни 15-ті қойсақта болады, 1,5 сантиметр қысқа болады. Енді белгілеген жеріміз бойынша қиып шығамыз. Артқы бойдың ортасынан бөліп аламыз.
ол жерден біз 1 сантиметр жылжытып қойып, алдыңғы бойға 1 сантиметр иығына қосамыз. Артқы бойдың мойын ойнысын сызып аламыз да. Қолтығыға кішкене ендірек болады. Сәл қосылып кесіледі артқы бойда. Алдыңғы бойымен артқы бойымыз дайын. Қалған матадан біз түзілеп кесіп, қалған матадан бізде ұзындығы 30 сантиметр, барлық жері тура 30 сантиметр болу керек. Бізде сәйлі асады өтті. 30-ды бұл белгілеп аламыз да. Ал біткен жерін түзу аяқтауымыз керек. Бізде етегі дайын. Ендігі фатиннан. Мына фатиннің көп болған сайын көйлек әдемі көрінеді. Юбканы кесіп алғанымыз сияқты 30 сантиметрді қайталап сызып шығамыз. Бізде көлікке тігетін етегіміз дайын. Енді бізде қолтық пен мойынды тігісін көмкермелеп жабу үшін әдіп кесіп аламыз. Бізде енді мына қолтық ойыншысы мен мойын ойыншысын өңдеу үшін бізге касаебека керек. Бұл лентаны 45 градуста кесеміз. Бұл матаны мен қиғашынан қойып екіге бөліп аламыз. Лентамыздың ені 3 сантиметр болса жеткілікті. Міне бізде осындай 4 лента дайын болды. Бізде керекті бөлшектердің бәрі дайын. Тігіске кірісе берсек болады. Неке біздің дайын болған детальдармен қазір тігінді бастаймыз. Бізде қазір алдыңғы бойымен артқы бойды қосамыз. Иық және жан тігістерін қосып шығу керек. Алдыңғы бойымен артқы бойды қосып осылай дайындап қоямыз. Содан кейін ленталарды бір-біріне жалғап қосып шығу керек. Ленталарды бұлай ұзыннан қосып дайындап шықтық. Біздің бөлшектеріміз дайын, енді сетканы бір-бірлеп жеріп шығу керек. Ол үшін машинканы үлкен тігіске қою керек жеру үшін. Біз бұның бір жібін шығарып аламыз да, қолмен тартып шығамыз. Сосылайша сетканы фатинді осылай дайындап аламыз. Белдемшесін бөлік. Енді сетканы үстіңгі бөлшекке қосып бірге біріктіріп тігіп шығамыз.
Ал энди сеткамыздын астына астарын кошуп тыгуу керек. Ал энди сыдырмасын тыгууга кирсемиз. Енді мойын мен қолтық ойындысын лентамен өңдеу қажет. Енді біздің көлігіміздің де дайын болып қалды. Міне, біздің мерекелік көлігіміз де дайын. Көп уақытқа жететпейтін бұл көліктің дүкендегі көйлектерден айырмашылығы жоқ десек те болады. Азғана уақыт пен шынайы ықылас білдірсеңіз, бұл істің сіздің де қолыңыздан келері анық. Ендеше, сәттілік! Лимон – дәрі іспеттес жеміс және пайдасы сан алуан жемістердің қатарына кіреді. Өйткені оның құрамында дәрумендер, пайдалы элементтер көптеп кездеседі. Тамағыңыз, ішіңіз, тіпті бауырыңыз ауырса да бірден дәрі-дәрмекке жүгінбей, лимонды қолданып көрулеріңізге кеңес береміз. Қазір біз лимонның бір қатар пайдасына тоқталып өтеміз. Ауыздағы жағымсыз исті кетіреді, қақырық түзбейді, өт айдайды, тәбетті арттырады, жүрек айнуының алдын алады, ас қорытуды жеңілдетеді, ісікті кетіреді, асқазанды қуаттандырады, шөлді басады. Іш өткенге қарсы пайдасы бар. Жүректің қатты соғуын басады. Бауырдың жұмысын жақсартады. Геморрой ауруына жақсы әсер етеді. Беттегі сепкілдерге қарсы пайдасы бар. Бет терісін жылтыратып тазалайды. Сияның дақтарын кетіреді. Қабығы күйе түсуге қарсы пайдалы. Лимонның сыртқы қабығын өртесе бөлмені тазалайды, яғни дезинфекция ретінде пайдалы. Лимон дәнінің ұнтағы улануға қарсы пайдалы. Лимонның косметикалық пайдасы қандай? Біз лимонды күнделікті тіршілігімізде тамаққа пайдаланып, коктейльге қосамыз. Бұл сонымен қатар косметикалық құралда. Осыған байланысты бірнеше кеңестерді назарларыңызға ұсынамыз. Таза лимон шырынымен беттің және қолдың терісін сүртеді. Ол дақты кетіруге көмектеседі. Егер лимонның шырынын өкшеге, тізеге, шынтаққа жақсаңыз, қатайған теріні кетіру анағұрлым жеңілдейді. Қолдың терісін жұмсарту үшін иіс су мен косметика сүтін араластырып, ұйықтар алдында қолыңызға жағып жату керек. Бірінші күннен ақ қолыңыз жұп-жұмсақ болып шыға келеді. Егер қолыңыз жарылып кетсе, теріңіз қатайса, 2 ас қасық лимон шырынын, 4 ас қасық құрғақ сүт және 6 ас қасық бидай, күріш немесе арпа ұнын қосып, жасалған қоспаға қолыңызды 10 минут батырып отырыңыз. Бұл процедураны жетісіне бір рет жасасаңыз жеткілікті. Маникюр жасар алдында саусақтарыңызды батыратын жылы суға кішкене ғана лимон шырынын қосса, тері жұмсарып, жақсы алынады. Егер тырнақтарыңыз жиі сынғыш болса, лимон шырыны мен зәйтүн майы қоспасын араластырып, массаж жасау керек. Жұмыртқа мен лимоннан жасалған маска шашқа өте пайдалы. 2 жұмыртқаның сарысын алып, оған жарты лимонның шырынын араластырып, жуылған шашқа жетісіне 2 рет жағады. Жылы сумен шайғаннан кейін аздаған су сабынмен жуса, шаш жұмсарады, өңі ашылып, түсуі тоқтайды. Лимонның таза шырынымен аяққа массаж жасау керек. Содан кейін суға салып, аздаған лимон шырынын қосады. Су әбден суығаннан кейін таза сумен аяқты жуу керек. Мұндай процедура өте пайдалы. Аяқтың қан айналысын жақсартып, шаршағанды басады. Құрметті көрермендер, бүгінге осы. Сіздерге аз да болса пайдалы кеңестер бере алдық деген ойдамыз. Келесі бағдарламада жүздескенше.